Алматы облысында 8 жаңа мектеп ашылды. Олардың екеуі жекеменшік. Облыс бойынша жаңа оқу жылында 46 мыңнан астам бала бірінші сыныпқа барды. Жалпы өңірде 33 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Бүгін Ескелді ауданында Абай орта мектебінің ашылу салтанаты өтті. Абай ауылында ашылған білім ордасы 180 орындық. Екі қабатты ғимарат 9 бөліктен тұрады. Оның құрылысына 1 миллиард теңгені астам қаржы бөлінді. 21 бала алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. Мен болсақта профессор бол. Биыл менде мектепке бірінші барамын. Мақтанбай мектепке дайындап қаламын. Білім шаңырағы барлық қажетті құрал жабдықтармен қамтылған. 75 адамға арналған асханасы, спорт залы мен спорт алаңы тағы бар. Ауылдағы ескі мектеп апатты деп танылғандықтан жаңасын салуға тура келді дейді аудан басшылары. Ата-аналар да балаларының кең де сәулетті мектепте білім алатынына қуанып жатыр. Осы ғимаратқа көріп қуанышты болып тұрмын. Сондай тез салынып, осы балаларымызға осындай үлкен қуаныш сыйлаған көпшілікке барлығына рахметімізді айтамыз, ата-аналардың атынан айтамыз. Биыл Алматы облысының білім саласына 300 миллиард теңгенің астам қаржы бөлінді. Жыл соңына дейін тағы 4 мектептің құрылысы аяқталмақ. 19 білім ордасы бастан аяқ жөнделіп жатыр. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.